Я пачы көңілді көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі студия қонақтарымен таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Парламент сенатының депутаты Амангелді Құламесов Мырза, қош келдіңіз дейміз. Агроэксперт Алмасбек Садырбаев, президент жанындағы ұлттық құрылтай мүшесі Кәрімбек Құрманәлиев, парламент сенатының депутаты Жанболат Жүргенбаев Мырза, экономика ғылымдарының докторы профессор Бауыржан Исабек, тағы бір мәрте қош келдіңіздер дейміз. Енді естеріңізде болса, президент Қасым-Жомарт Тоқаев осы жылдың наурызында Алматы облысын екіге бөлу туралы ұсыныс айтқан еді. Көп ұзамай өңір екі жаңа облыс құрдық, біреуі сол Алматы облысы, екіншісі Жетісу. Енді екіге бөлік дегенмен енді тығыз байланыстағы бұл аймақтар ғой. Сондықтан енді кешегі сапарында да араға күн салмай екі аймаққа да бірдей барғанында заңдылық деп ойлаймыз. Енді әуелгі әңгімені рұқсат болса Алматы облысында басталған сапарына бастайық. Соған тоқталсақ, Қонаев қаласына барып тұрып айтты. Қонаев алдағы уақытта жастардың, студенттердің қаласына айналу керек, тіпті академиялық қалашық салу керек деді. Енді бұған дейін әдетте енді бұрынғы ат қапшағай еді ғой. Қапшағай дегенде көз алдымызға сол қапшағай көлел естейтін ойын казинолары. Енді Жанболат Мырза, Алматы облысының өңірі бес саусақтай таныс қой. Енді 90 жылдар біз білеміз Талдықорған қандай болған. Қанша дегенмен жаңа облыстың орталығы бұл енді бір жанданатын шығар, солай ма? Әрине. Аха, саламатсыздар ма? Тағы да. Бұл негізі осы соңғы шешім Алматы облысын екіге бөлу, Жетісу облысы Алматы облысы болып, сонымен қатар еліміздегі тағы да басқа Ұлытау, Абай облыстары бөлініп, осы бір кезеңдегі бір тарихи шешімдер елді бір дүр сілкіндіріп, көптің ойында жүрген, көптің сұранысында жүрген мәселелер еді, осы дұрыс шешім болып, халық толығымен қолдап, осыған қуанып атқан жайлары бар. Негізінде мен өз басым осы тарихи кезеңде деп отырғаным, осы екі облыстың бөлінуінің, жаңағы біздің облыстық мәслихат депутаттарының, сол кездегі менің лауазым Алматы облысы мәслихатының хатшысы ретінде, сол шешімге мен өзім қол қойып едім. Міне бүгін енді соның қазір міне жемісін халық көріп атыр, соған ырзашылықтарын білдіріп атыр. Ал енді мына бүгінгі біздің мемлекет басшымыздың сол өңірге іссапарларымен барып, халықпен кездесіп, қоғамдық кеңес мүшелерімен кездесіп, сол өңірдегі халық қалалары депутаттарымен кездесіп, сол жердегі жаңағы мемлекеттік емес ұйымдар мүшелерімен, ақсақалдармен кездесіп, жай қаладың ішіндегі жүрген адамдармен кездесіп, сұхбаттасып, осы екі өңірдің жаңадан сайланған әкімдеріне өзінің жаңағы болашаққа тапсырмаларын беріп, бағдарларына жобаларын айтып, осындай бір жақсы үрдістер болып жатқан жайы бар. Сол тапсырмалардың ішіндегісі, мына қылымы жұртшылық атынан сөйлейін, мынау Қонаев қаласында академиялық қалашық ашу керек деді. Иә. Yeah. Мына жалпы Қасым Жомарт Кемелұлының мына ғылымға, білімге деген көзқарасы көңіл қуантады. Жалпы мынандай қалыптасқан қағида бар. Ғылым мен білімді екінші орынға қойған ел ешқашанда ешбір салада бірінші орынға көтеріле алмайды дейді. Сол себептен бүгін осы Алматы облысында сапарында президентіміз осы академиялық қалашықты ашу керек, оған университеттердің, колледждердің бөлімшелерін ашу керек дегенде, заманауи оқу орындары керек деді. Заманауи оқу орындары керек. Мен айтар едім, қазір бізде мына ғылым зерттеу университеті мәртебесіне ие болған Алматыда бұл ұлттық аграрлық университет, сосын Әл-Фараби атындағы жақында ғана ұлттық университет осы ғылым зерттеу университет статусын алды. Міне осылардың бөлімшелерін ашуға болады. Сосын анау биыл тәуелсіздікпен бірге түлеген 30 жыл бойы ұлы адам қайраткер Димаш Ахметұлы Қонаевтың атындағы университет бар. Мына 80 жасқа толып жатқан академик Өмірәлі Қопабаев басқаратын. Соның бөлімшесін ашып қойса, Қонаев қаласында Қонаев университет тұрса, қандай керемет. Осы жағында бұл көп нәрсені шешейін деп тұр ғой. Шешетін мәселесі бұл студенттердің кампусын сояқты жасау керек. Мен сіз мәслихатта бастық болдым, бүгін сенатор болдым дейсіз ғой. Құтты болсын. Жалпы осы көлік мәселесін шешсек, біз әлемге қарай жүгіре береміз. Америкада мынандай, Германияда, Түркияда дейміз, біздің өзіміз салдарымыз да бар. Ол президентіміз айдалын алып отырған жоқ.
Ano Şimkent'ten 150 kilometr şahırımda turatın. Audan mağızdı Türkistan kalasında Kalkaral Kazak Türk Üniversitesi'ni açtı. Bugün karanız 30 yılında kanday nerede? Ministerlik bol, ministerlik açıldı. Tırtıp alğan bir jañalığım Amangelde Mırza. Mına Almaty men Konoy'tun arasında Gate City deydi, tağda bir atalardan unutup kalıwı mümkin. Jaña kalaşıktar ya. Ya salınıp jatır, kurulsıpta bas alıp ketti. Osılardı biz ekonomikalık aymaq aynaldıruğumuz kerek deydi. Endi Almaty'nın halkında eser öte tığız ornavasqa tipte oblysta da sol bizni. Men jaqsı bilem. Altın Orda maŋı Ergelli bolsana Qarasay awdanı, Nayatta Gilek awdanı. Bul bizge ne beret? Timdilik bar ma? Bar bolsa qanday? Arine bul jana birinciden bul 2006 jılı alğaş jañağı көтөрүлген жоба болотун. Бир токтоп калды, э? Токтоп калды. Бир жынага себептерге байланышты. Сондуктан азыр мына Алматы каласында мегаполисте халкын санын өсүүнө байланышты, осы Конаев азыр каласы экөөнүн аралыгында 4 жынага калашыктар салуу. Ягъни ол G4, ол жынага Gate District дейди, ягъни шагын аудандар ма? Кадимди калашык болот, калашыктар болот. Онун ар кайсынын өзүнүн багыт-багдары болотун саны. Мисалы Gate-да, негизинен Gate City-да негизинен жанагы мынау каржылык багыт болсо, ал Gate Golden-да мисалы негизинен жанагы маданий багыттагы, ал мынау Gate Green Капшагайга жакын калада негизинен мынау Капшагайга туристтик багыттарды дамытатын медицина багыты, парктер салатын, ягъни багыттар болот. Осындай ар түрлү багыттагы 4 калашыкта негизги олардын даму багыттарын салат. Жана да жанагы нерге де коса кетсем, эгер айып болмаса, жанагы академиялык калашыкка калага академиялык калашыктар ашууга байланышты ол жерде белгилүү бир университеттердин жана коллеждердин бөлүмчөсүн ашуу дегенде бул ягъни белгилүү бир мамандыктарды со жакка көчүрүү. Ягъни бул биринчиден жанагы Алматы каласындагы студенттердин санын көптүгүн бир жагынан азайтат. Ягъни жатакана салууга жерлердин молдугу жана да экинчиден жанагы билимгерлердин студенттердин ягъни жалга алатын пәтерлеринин кол жетимдилиги де бул үлкөн асир этеди. Сондуктан мынау Конаев ягъни Алматы облусунун даму багыты аграрлык, туризм мамандыктары мага мына нерсе кызык болуп турган орундардын факультеттерин со жакка көчүрүү керек. Бир мынау мен Конжу каласында болгонбуз, Оңтүстүк Кореяда. Сондо Конжу университетинин ар түрлүү жанагы бөлүмчөлөрү 4-5 калада болду. Ягъни даму багытына байланышты. Машина курулушу багытындагы жерде тек гана машина. Ягъни ол жерде алар ар кайсы иш тажрыйбадан өтүү керек, балалар билим менен бирге иш тажрыйбаны байланыштыруу керек. Сондо ягъни биринчи, экинчи курста теориялык жагынан билим алса, үчүнчү, төртүнчү курстарда негизинен практикалык жагынан негизги билим сол өндүрүш орундарында болот. Түшүндү. Мен мына нерсе мага кызык болуп тур. Жамбол мырза, сиз маслихат отурган соң кезинде жоспар көргөн чыгарсыз. Жарайт, бул ыкшам аудандар эмес дедиңиздер. Кадим калаштар салынат. Мага кызыгы сол Конаев менен Алматы каласынын арасындагы калашта шаман менен канча миң адам коносуздануу мүмкүн? Мына жерде булай кошуп кететин мен Амангелди мырзанын айтканында бир кошуп кететин мен карап отурсам, мен бүгүнкү осу мына студияда сиздер менен башкаларыңыз бариңиздер мына каалым адамдар экен, бирге осу студияда турган экенбиз. Бир койчу бар дейсиз. Амангелди мырза да баардыгыңыз да осу каалым адамсыздар. Сондуктан мен бул жерде азыр жана айтып кеткен бир кошатым, мына Алматы агломерациясы деген бар. Алматы агломерациясы сол ана үлкөн мегаполистин жан жагында орналашкан үлкөн аудандар, бул Эле, Карасай, Талгар, Эңбекше деген сыяктуу. Сол жанагы Алматы каласы менен Капшагай каласынын ортосундагы жана 4G деп айтып жатыр го. Осу калаларда шаман мен жоспар эсеп боюнча 2,5 миллион халык орналасатын болот. Ар жанагы каланын өзүнүн багыты, багдары болот. Оган үлкөн азыр мына Алматы облусу акимдигинин тарапынан үлкөн-үлкөн келисимдер, меморандумдарга, сондайларга кол коюлуп, дүйнөжүзүлүк Сингапур сыяктуу үлкөн дамыган мамлекеттердин солор менен сондай бир меморандумдарга кол коюлуп, осу калалардын токтоп калган кездеги курулушу да, жобалоо да, башкасы да кенжелеп калган жай бар эди го. Солор кайтадан колго алынып жатыр. Мен негизи Бауыржан мырза, мына нерсеге токтолайык. Эми жарайт, Алматы облусуна сапарга барды, э? Элибиздеги эң үлкөн энди мегаполистин айналасы коршаган Алматы облусу халкы тыгыз орналашкан. Мындай караса келгенде өзү табигаты да жайлы, жери кунарлуу аймак. Салыштырмалуу түрдө айтатын болсок, э? Биз энди Алматы облусунун экономикасын көтөрүү үчүн кай багыттарга
Kaysallarda sürülüp solarka kongül bölümümüz gerek bu yerde. Jaksı olsun, mağan deyince aytkan spikerlerden oyların koldayı otup arıqa olsun, jalgastırayın deyim. Mına kez gelgen ekonomikalık meselenin alğa koyganda, şişedin altında aymaqtı kışkı önümge kongül audarı gerek. Sol elden tabiri vayl kandaylar var. Elden kuzuretliliği, biliktiliği kanday. Jene tağda basqa 20 şaqtı şaralarda esepteyi gelip, sodan keyin barıp jañağı. Bular öte ülken köp karjını kajet etet. Sonuktan mindet türde sol osu aqa deyin jañağı aymaqtın jalpı ışık önümün edeuri bölüp otkan, bölügün bölüp jatkan jañağı ekonomikanın salaların jañağı eskere oturup, solardın bugünkü tañda tek kana bizde negizinen bizim ekonomikamız bir attegen ay şekizat türünde gana eksporttaymız o. Sonu bugün elbası da aytıp ketti. Ol mindet türde şekizat demes, sonu öñdeu salasına köñül audaru kerek dedi. Sonuqtan jañ dege mun akademik gadok taşkan uaqta da, jogoru oku orundarın aşkan uaqta da mindet türde sol aymaqtın ekonomikasının salasına jäne geografiyalık ayırmaşılığına säykes bolu kerek. Себеби мына жаңа жичтердин осы вакка дейин жүзөгө асырылмай жаткан себеби онун сол аймакка жаңагы тиешилиги, тийимдилиги бар ма, жок па деген сурак болгон экен инвесторлордун келмей жатканы болуу мүмкүн. Сондуктан биз миндеттүү түрдө бул бүкүл Казакстан экономикасына, биздин мамлекетибизге тиешилүү зат. Мына сырткы жаңа фактор менен ички фактордун тийимди ара катнасын таба билүүбүз керек. Ягъни биз негизинен өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүзгө көңүл аударабыз. Сол вакта гана барып, жаңагы бүгүнкү таңда кичине алга жылжуу болот го деп ойлойм. Жаксы. Осы максатта мен оюн бүтүрүп жибериш. Жакында мына Евразия Улттук Университетте зерттөө жумуштарын жүргүзүп, зертканада санадан экономика деген эңбек жазып, сону президент акимчилигине жибердик. Онун негизги максаты мына жаңындагы табигый байлыктар жаңындагы жердин койнауында жатканда калк менен кудайдыкы болот да, ийгилигин ким көрүп жаткан түшүнүксүз. Енді 162 адам деп айтып жатыр. Енді ол бас аяғында білмеген күн оны жаңа нетудің керегі жоқ шығар. Соны мен айтайын дегенім, жаңа үлкен бизнес субъектілері ана шикізатты жер қойнауынан алған уақытта міндетті түрде қазақстандық мазмұн тетігіменен өзіміздің шағын және орта бизнес субъектілерін соны тартып, ұзақ мерзімді стратегиялық құжаттарды жасап, құжат көзі ретінде бизнес ортаны қалыптастыруымыз керек. Себе бүгінгі таңда өкінішке орай біздің мына Қазақстандық кәсіпкерліктің өнімдері сұранысы төмен. Біз сол жағына көңіл аударуымыз керек. Қазір осы нәрсеге біз кеңірек қазір тоқталамыз. Жаңа Алмасбек мырза сөзіңізді бөліп жібергендей болды. Не айтқыңыз келді? Былай ғой. Құрметті әріптестер, мына жерде жаңағы о бастан ғылымға, білімге келгенде, шынын айтсақ, осыдан бір ай бұрын ба, екі ай бұрын ба, Қапшағайда студенттік қалашық, академ қалашық болады деген ойда болған жоқ. Бірақ қоғамда өздеріңіз білесіздер, осыдан 2 ай бұрын реалокация басталды. Иә, сол реалокацияға байланысты бізде Алматы қаласында әлеуметтік жағдай күрделі шиеніске түсті. Ол біздің студенттерге байланысты. Иә. Соның шешімі қоғамның талабы бүгінгі күнде мен орнын тауып отыр. Өздеріңіз білесіздер, Алматыда жатақхана жоқ, салайын десең жер де жоқ. Жер де жоқ. Білесіздер, өздеріңіз білесіздер, ертеректе Талдықорған облысын, Талдықорған қаласын көтерген кезде, баяғыда енді мен өзім сүйікті қалам Талдықорған, мен қартайғанда сонда барып зейнеткерлікке шығам, содан кейін студенттің қаласы болады деген. Бірақ ол іске аспады. Талдықорғанның кейбір оқу орындары тіпті Алматыға кетті. Мына орайда шынымен де егер біз жастарымызды, солардың жатақханасын барлығын қамтамасыз етсек, әрине үлкен қаланың жанында, иә, жаңа барлық инфраструктура жасалған, қоғамның талабына сай өте дұрыс шешім. Сондықтан да бұл жерде жаңағы естуші мемлекет қағидасының жұмыс істеу принципін біз көріп тұрмыз. Енді ол қалай іске асу, ол қайтадан жаңағы қоғам болып, ел болып, билік болып іске асыратын дүние. Одан кейін жаңағы екі облысты екіге бөлгенде, енді мен де Алматы облысында қызмет жасадым. Сондағы сол біз қызмет жасап жүргеннің өзінде екі түрлі айырмашылық болатын, жаңа әріптестеріміз растайды. Шынымен де Алматының төңірегі ол индустриалды. Біздің Алматы облысының, ескі Алматы облысының бюджетінің 70% сол жерде қаланатын, а мына жақ шалғай қалатын. Менің ойымша, менің пайымдауымша, қазір аграрлық сектор менен индустриалды секторды екіге бөлді. Индустриалдық сектор ол тек қана іле ауданы емес, Талғар, ол дегеніңіз Есік, Еңбекшіқазақ, ол дегеніңіз Жамбыл. Сонда қарасаңыз, әр өңірдің өзінің өңірлік даму
қағидасы жасалғандай. Жақсы, бұл мәселеге бір кеңірек үзілістесек тоқталсақ, жатақхана туралы да жақсы айтып жатсыздар. Кезінде аты дүркірегімді агу дейміз ғой, дабаятындағы. Соның жаңа жатақханасына кірген студенттер бүгін өз 60-қа толыпты. Ой, содан бері жатақхана салынбаған ғой, былай қарасаң. Енді әсіресе Алматы облысының тұрғындар назарына өңір алдағы уақытта қай бағытта дамиды? Алты бағыт бойынша президент сызып тұрып көрсетті. Қазір соған тоқталамыз. Арнамыздан ауыспайық. Келі эфирдеміз, хабарымызда жалғастырайық. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев кеше Алматы облысында болған, білесіздер, бүгін Жетісуға барды. Қазір Жетісуға да келеміз. Алматы облысы алдағы уақытта 6 бағыт бойынша дамиды деді. Соны экранға беріңіздерші, мінекей. Бірінші, теңестірілген территориялық даму, екінші, білім беру және медицина инфрақұрылымы, өңдеу өнеркәсібі, көлік жүйесі және энергетика саласы, агроөнеркәсіп кешені, туризм саласы деді. Енді бұл жерде өңдеу өнеркәсібі бойынша қарап шықтық, енді салыстырмалы түрде басқа аймақтармен қарағанда сәл көшілгері тұр. Алматы облысы қазірдің өзінде, оның ішінде енді жаңа азық-түлік бар, сусындар бар, қағаз бұйымдары, пластик құрылғылары, енді құрылыс материалдары жағынан қарасақ та соңында емес әйтеуір, иә. Енді осы жерде мына агроөнеркәсіп кешеніне байланысты айтты, тура қастарында тұрған үлкен мегаполис бар Алматы. Осыны азық-түлікпен қамтамасыз ету белдеуін айналдыруымыз керек деді. Әсіресе жері қолайлы жеміс-жидек жағынан Алматы сияқты мегаполисті қамтамасыз етіп қана қоймай, экспортқа шығаруға әлеуеті жетеді деді. Бір кездер енді Алматы облысы Алматыны білеміз ғой, апорттың өзімен жер әлемге танылғанбыз, бірақ оны да құрттық. Осы мүмкіндіктерді неге пайдалана алмай отырмыз? Не себеп болған? Не кедергі? Мен ойымша, бастапқы кезде... Мүмкіндік бар ғой негізі? Негізгі өте бар. Мына белдеу дейді, басқа дейді, оның барлығы агломерация. Бүкіл әлемде кез келген миллионды қаланың төңірегінде, тек қана қаланың өзін дамытпайды, маңайындағы елді мекендері дамытады. Бірақ өкінішке орай бізде 3 мегаполисіміз бар. 3 мегаполисті белдеу дедік, басқа дедік, басқа дедік, бірақ осы агломерацияға көңіл бөлінбей жатыр. Егер де агломерация дамытуын біз стратегиясын алмасақ, әлемде қателеспесем 50% жағы өнім осы агломерациялар төңірегінде екен беріледі. Агломерация төңірегінде бізге соған назар аз болып жатыр. Ол деген өзі бір бөлек әлем, оған бір арнайы тақырып арнасаңыздар, керемет жақсы болар еді. Жақсы. Түсінікті. Енді мына Жетісуға келейікші. Жетісу десе енді баяғыдан көз алдымыз қазір менің қант елестеп тұр. Биыл енді дауылға тақырыптың бірі болған, білесіздер. Біз осы қант қызылшасының өнімін үлесін 7%-дан 43%-ға арттыруымыз керек. Болашақта Жетісу республикадағы қантпен қамтамасыз ететін негізгі аймақтардың біріне айналу керек деді президент. Бір сөзін тыңдап алсақ. Сосын жалғастырамыз. Осыған байланысты сұрағым бар. Президенттің сөзін беріңіздерші экранға. Жетісу облысында қант қызылшасы егілетін аумақты 1,5 есе ұлғайтып, 15 мың гектарға жеткізу жоспарланып отыр. Биылғы қант тапшылығы мәселесі өзіміздің шаруаларды қолдау өте маңызды екенін көрсетті. Жәрдем шаралары тек қазақстандық фермерлерді қолдауға арналған. Жалпы біз отандық агросекторды қолдау жұмыстарын одан әрі жалғастыра береміз. Соның арқасында Жетісу өңірі еліміздегі қант өндіретін орталықтың біріне айналады. Жамалат Мырза, байқасаңыз, президент өзі сөзіңіз қанттан бастады. Яғни әлеуеті зор деген сөз ғой, білесіз ғой. Негізінде барлықтарыңызға белгілі шығар, Жетісу өңірі 4 завод па, соның екеуі біле, Талдықорғанда, иә. 3 завод Талдықорғанда. 3 завод, Ақсу қант заводы. Сіздер еще Қарабұлақтағы, Ескелді аудандағы Қарабұлақ қант заводы болған. 5 күлді қайтесі, 4 заводы. 5 күлді қайтесі. Ақсу істеп тұр ма? Бүгінгі таңда істеп тұрған 2 завод. Ол жаңа Көксу мен Ақсу. Егізі Ақсу заводы. Ақсу істеп тұрған жоқ. Жоқ, қазір енді уақытша тоқтап тұрған ғой. Былтыр ол завод істеді, өнім берді. Биылғы таңда мына жаңағы мемлекет басшысы да айтып жатқандай аса көңіл бөлу керек деген сияқты. Мынау жаңағы менің әріптестер айтқандай бір келеңсіз жағдайлар жаңағы осыған аса көңіл бөлмегеннің себептерінің нәтижесінде ол жерде көп негізінде
жалгыз гана бир фактор эмес, бир нече фактордан куралып отур. Кант кызылчасынын өнүмүнүн азайууна себеп. Мисалы, бир бир сөзүн айтып чыгыңызчы. Я, жанагы өнүмүнүн көлөмүнүн азайууна байланыштуу бир гана заводко азыр жанагы өнүм берүүгө жетип отур. Онун үстүнө Көксүй заводу тагы да кошумча тростник менен экинчи жанагы алып келүү маселеси менен шугулданып, со тростник менен де кан чыгарып аткан жайлары бар. Сондуктан бул маселе кезинде жакшы жолго коюлган болатын. Азыр кендиги мына өңөр башчысы осуну кайтадан колуна алып, осы заводтордун ар кырай жумуш жасауына, онун үстүнө биздин дыйкандарга, шаруаларга, кант кызылчасын эгип жаткан азаматтарга жанагы өкмөт тарапынан көңүл бөлүнүп, жардамдары, жанагы тасмалдоо маселеси, башка да жанагы тукум маселеси, субсидия маселеси, комплекстүү, өзү бир комплекстүү маселе. Бала кезибиз эсимизде, сиз өскөмөндө бир Алматыга бара жатканда Талдыорган түсүндө осы өнүм жинейтин кезде кызылчаны жүздөгөн жүк көлүктөр турушу эди го. Кезекте туратын. Кезекте туратын баягы. Азыр ал жок. Аксуу заводу боюнча. Аксуу боюнча бир сурагым келген бар го. Алмазбек мырза, былай карасак 2017 жылдан бери мемлекет колдоо көрсөтүпбүз 12 миллиард теңгедей колдоо көрсөтүпбүз. Рас. Жок, биз колдоо көрсөтүпбүз. Осындай бир заводтор неге бир банкрот боло калат, жумуш жандандырылбайт, жемкорлук болду. Караңыз, сонун басым бөлүгү, жанагы мемлекеттик колдоодун басым бөлүгү Аксуу заводуна берилди. Басым бөлгү, бирок Аксуу заводу бүгүн тур. Неге? Неге жүрдө жумуш тур? Өйткөнү инвестор өзүнө алган миндетти дурус орундамай жатыр. Мен азыр нагыз наукан. Аксуу Саркан өңүрүнүн дыйкандары кызылчаны экти, сенди, бирок завод тур. Неше жыл болду? 3 жылдын көлөмүндө ме, 4 жылдын көлөмүндө колдоп атыр. Булайша айтканда бул уже арам тамак жагы төл. Уже өсүп кетти. Ол Бәленбай миллиард мемлекеттин каражатын алды. Неге ол жумуш жасамайды? Вот сондай сұрақты қою керек те, оны нақты іске асыратын инвесторларға беру керек. Мен бұны қазіргі жаңа облысының әкімі қолға алып атыр. Бұл негізі өзінің шешімін табу керек. Өйткені біздің тек қана облыс емес, Қазақстандағы ең ірі заводтың бірі. Міне сондай жағдайға келіп отыр. Мемлекеттің қолдауынан кенде емес, бірақ жұмыс тиісті деңгейге қойылған жоқ. А оның түбі келетіне қайтадан өздеріңіз білесіз, бұл біздің 30 жылдық монополияға келеді. Неге? Өйткені мына заводтың бәрінің иесі, өздеріңіз білесіз, ескілікте бір жанұя болған. Содан әлі ыдырап шығып, тамырын үзе алмай жатқан дүние өңірде бар. Ескі жанұяның бұл заводқа да қатысы бар ма? Бұл заводқа да қатысы бар. Бұл заводқа да. Тек қана бұған емес, 7 заводтың да түбінде тұрған сол бір отбасы. Бауыржан, айтыңыз. Бұл жерде бір ескеретін жағдай, бұл жерде стратегиялық мақсат шешіліп жатыр 30-50 жылға. Осын бір мен мысал мен айтайын, баяғыда 90-шы жылдар Жапонияда өмір сүргенінде, ол ел негізінен мына күріш өндіру өнеркәсібімен айналысады. Барлығыңыз білесіздер, мына Жапония елі бұл Бақанас шағы, Бақанас ауданы. Жапонияны айтып атырмын, Жапония. Жапонияны айтып отырмын. Жапонияны айтып отырмын. 90-шы жылдары мен Жапонияда оқып жұмыс істегенмін сонда. Сонда ол ел негізінен ауылдық жерде халық негізінен күріш өсіру өнеркәсібімен айналысты. Ал барлығыңыз білесіздер, Жапония ол ойлы қыратты жер. То есть дренажный жұмыстар қымбат, суданы жоғарыға көтеру. Яғни оның өзіндік құны орта есеппенен ана жазықта Қытайдың шығарған күрішіне қарағанда 27% қымбат болады екен. Соған қарамай мемлекет кедендік баж қойып, лицензиялық код қойып, халықты қолдап, күріш өнеркәсібін осы уақытқа дейін әлі қолдап келеатыр. Яғни ол сол Жапон халқының әні де сәні де салты да дәстүрі де сондықтан соны сақтап жұмыс бастылықты елді масылдық бойына кірмесін деп сол мемлекет сондай шығындарға барып жатыр. Сол жағынан мына біздікі де дұрыс сияқты. Осы уақытқа дейін мысалы біз қантты сырттан импорттап алып келдік, арзандау болады, сол сұрақпен шеше береміз дедік. Бірақ қазір мына геосаяси дауылменен қиын әлеуметтік экономикалық жағдайдың арқасында сұрақ шиеленісіп кетті де экспорттық операциялар көлік логистикалы мәселелермен шешілмей жатыр. Бірақ бұл жердегі ең негізгі көңіл аударатын жаңа стратегия деп жатқаным мына президентіміздің көрегендігі елде жұмыс бастылық сұрақпен шешу. Түсінікті. Енді мен облыс әкіміне бүгін хабарластым, Бейбіт Исабаев мырзаға студияға шақырдым. Ойбай, ой, мақсат, енді президент келіп жатыр, бүгін баруға мұршамыз болмайды деді. Кешкенде скайпқа тікелей эфирге қосылу керек еді, шұғыл бір жиын шығып қалды. Сондықтан мен өз пікірімді бір камера жіберсеңдер айтып беремін деді. Тілшімізді аттандырдық. Осы сіздер айтып отырған заводтың жұмыс істемеуі қант қызылшасына байланысты өз жауабын берді. Бір тыңдап алайықшы.
Bugün künde Көксу қант заводы толық қуатында жұмысын істеп отыр. Ал Ақсу қант заводы өкінішке орай мынау қант құрағын өңдеуге байланысты құрал жабдықтарын қайта өңдеуге, қайта жарақтандыру жұмысымен жұмысын тоқтатып тұр. Биыл мүлде жұмыс істеген жоқ. Ақсу қант заводына 12 миллиардтан астам қаржы жұмсалды. Біздің бұл енді инвестор дейді, әріптесіміз екінші жағы өзінің инвесторлық міндеттемесін мойнына алып, тез уақытта осы Ақсу қант заводына қажетті қоймасын салу керек, тағы да басқа жұмыстарын дайындап, екі жақты келісімге сәйкес, келісім шартқа сәйкес жылдың аяғына дейін алғашқы қант құрақтарын қабылдап, қант құрақтарынан қант шығару жұмысын бастауға тиіс. 6000 гектар жерден қызылша өндіріп отырмыз. Ал егер де қызылшаға қатысты суармалы жерлердің көлемін 13-15 мың гектарға дейін көбейтетін болсақ, әрине қант қызылшасынан жиналатын қанттың да көлемі өседі. Алдағы 3 жылдың ішінде біз еліміздегі қантқа деген сұраныстың 40-45%-ға жуық өндіруге мүмкіндігіміз бар. Яғни шаруалар көбірек егу үшін оларға не керек басында? Қабылдап алатын зауыт керек қой, дұрыс дейді, иә? Оған дайын өнімді, өзінің өнімін өткізетін жер керек. Мына өңір басшысының айтқанына жаңағы енді заводта жыл соңына шейін жұмыс жасайды дейді, ол бәрі дұрыс. Негізі шаруалар жаңағы қант қызылшасының өсіру көлемін, жер көлемін ұлғайту үшін біріншіден қазір үлкен мәселелердің біреуісі бұл ирригация саласына қаражат бөлу керек. Иә, мына айналымдағы суармалы жерлердің көлемін ұлғайтуымыз қажет. Иә, саған қазір соған негізі біздің мына өңірлерді дамыту бағдарламамызда, иә, осы мәселе қаралған. Осы өңірлерді дамыту бағдарламасында осы мәселе қаралған. Мына ирригационный жаңа жүйесіне қаумақты қаражат бөліну керек. Бұл мәселе мысалы парламент қабырғасында да министерстволармен де талқыланып жатыр. Біздің мына аграрный комиссияда да талқыланып жатыр. Сондықтан қызылшаны егуге шаруалардың ынтасы бар. Ол жаңағы бірақ олар шаруалардың ынтасы болып тұр ғой, қараңызшы. Оны кеңес өкіметі кезінде шарқат ала ғой, шаруалар бәрі егіпті ғой. Жаңағы әкімнің сөзін қараңыз. Иә, одан кейін инвесторға қойылған талап, ағамыздың айтып отырған сөзі кез келген дақыл сол жерде өктір, не оның мультипликативті эффектісі бар. Ол жергілікті елге жұмыс береді. Алма жаңағы Талдықорған өңірінде қызылша өндіру ол өзінше бір дәстүр болып кеткен, иә? Ал жаңағы инвестор бүгінгі күнде зауытпен қант өндірейін деп отырған жоқ, қызылшаны өндірейін деп отырған жоқ. Ол жаңағы мен сіздерге жаңағы түйіршік ана тростник бар ғой, тростникті өңдеп беремін дейді. Айналайын, бізге тростник емес, бізге Ақсу Сарқан өңірінің диқандарының, шаруаларының жұмыс орны керек. Ол тростникті өндіргенде ода 100 адам жұмыс жасайды, ал ана жердегі 1000 адам жұмыс орнынан айырылады. Бұл баяғыда кеткен қателік, сондықтан да ол жолға бұрылуға болмайды. Жағы облыс әкімін қолдаймын, бұл жерде ол кісі ер мінезді болып, енді мемлекет қызметкер болғаннан кейін жағы жұмсаққа айтып отыр ғой, негізі жостқа инвесторды қолға алу керек. Егер ол жергілікті халықты жұмыспен қамтуды қолға алмаса, онда айналайын, берсең қолыңнан, бермесең жолыңнан болу керек. Жалпы мен бір ой айтасыз мына әңгімені айтып. Біз елді жұмыспен қамтуды ойлауымыз керек. Экономика туралы айтылып жатыр ғой. Енді әркім өз саласында, иә, бұрадаға Қарбек Бұрзайында білім туралы бірдеңе айтқысы келіп тұр ғой сияқты, иә. Экономиканы айтып жатырсыздар, кемшілігін айтып жатырсыздар. Соның бәрі сайып келгенде ғылымға негізделу керек қой. Сол себептен осы бағытты келген кезде жаңағы академик қалашық дедік қой. Сол қандай бөлімшелер ашу керек дегенде міне азық түлік бағдарламасы бойынша жеке бағдарлама. Мына біздің қазақ ұлттық шаруашылық ғылымдар академиясы қазір су тегі энергетикасы бойынша үлкен мына Самұрық қазынамен, мына қазмұнайгазмен жұмыс жасап жатыр. Газ мәселесі айтылып жатыр. Сол себептен бұл жерде ғалымдарды да тартып отырып, мына қартымызда профессор тұр, ғалымдарды тартып отырып жұмыс істеуіміз керек. Ғылымға негізделген нәрсе нәтижесін береді. Сол себептен жаңағы ашылатын бөлімшелер тек қана қазіргі өзімізде бар емес, жаңа трендтегі мамандықтар бойынша шетелдік бағдарламалармен интеграцияланған сондай жағдай жасасақ мына экономикадағы мына кемшілік болмайды деп енді біз айтқан негізі әңгіменің бәрі осы кісіге келіп тіреледі. Алмасбекұлы, қараңызшы, бүгін президент осы нәрсені айтты, иә. Біз ауыл шаруашылық саласына келгенде жетісудың әлеуеті зор, иә. Мысалы Нидерланды мемлекетін алайық, президент те бүгін соны сөз етті. Нидерландының территориясы Жетісу облысынан кішкентай, иә, бірақ ауыл шаруашылық саласында өнімдерін бүкіл әлемге экспорттап отыр. Неліктен? Неге
Олар ғылым алып келді. Ғылымға сүйінді ғой. Біз 1 гектарға жүгерегеміз салсырмал түрде. Бір 4 тонна бір өнім алуымыз мүмкін, бірақ олар 8 тонна алады. Неге? Өйткені олар ғылымда алып келді. Мен Нидерландта болдым, Голландияда болдым. Сол кезде ол жердегі ғылымның қолдауы, ғылымның алдыға салғаны өте жоғары. Аға мынандай, қазір артынан шығып екеуміз жылаймыз. Өйткені ғылымның шетінде жүргеннен кейін бір пұшпағын ұстап. Ғылымға салынған бюджеттен, ВВП-ның 1% басқа салаларға 10%-дан кем емес жаңағы өзінің эффектісін береді. Сонда бізде бүгінгі күнде Қазақстанның ғылымы, соның ішінде аграрлық ғылымы бұл кем қалып отыр. Оны барлығымыз мойындауымыз керек. Ұсақ шаруалар пайдалана алмайды оны. Пайдалана алмаймыз. Өйткені жоқ ғылым. Солай ғой аға. Жоқ ғылым жоқ деп айтуға болмайды. Ғылымды қолдау жоқ. Ғылымды қолдау жоқ. Жас буын ғылымға барып отыр ма? Даудың басы Дайрабайдың көксерінде дейді. Израиль жердің 90% шөлейді, бірақ ауыл шаруашылық өнімдерді әлемге экспорттап отыр. Қаржылық дұрыс айтасыз, қаржыны. Бәрі қаржыға кетіреді. Ауыл қалыптастыратын мемлекет. Мен бір ойды айтыңыз, айтыңыз. Жағына стратегиялық мақсат дегеннен шығып жатыр. Жаңағы қосымша құн тізбегі деген модельді мен 5 технологиялық деңгейге бөліп 20 шақты шаралар жүйесін ұсынам. Соның біреуі жаңағы заңмен қамтамасыз ету, институционалды қамтамасыз ету, инфрақұрылыммен қамтамасыз ету, ғылыммен қамтамасыз ету, тағы сұрақтар. Осыларды біз жүйелі түрде қолға алуымыз керек. Сөйтіп инвесторды бірге дамуға мәжбүрлеуіміз керек. Жаңа Алмасбек айтқандай, оған трасникті обрабат еткен оған тиімді. Себебі оның 90% қант шығады екен. Ал мына қызылшадан 10% өнім, қызылша шикізатынан 10% қант шығады екен. Дәне ирригация мәселесі де бар. Судың сұрағы, о да үлкен мәселе. Сондықтан біз міндетті түрде осыны жаңағы үлкен бизнес субъектімен, шағын және орта бизнес субъектілерін мәжбүрлі дамуын қамтамасыз етуіміз керек. Заң жүзінде керек болса, заң жүзінде. Себебі біз жаңа Японияның мысалын бекер келтірген жоқпын мен. Бұл жерде негізгі мақсат табыс болмау керек, тиімділік болу керек. Халықтың әлеуметтік жағдайы болу керек. Алмасбек айтқандай, жұмыссыздық мәселесін шешуіміз керек. Бұртом жұмыссыздық мәселесін шешкен уақытта, 1000 адам, 10000 адам емес, 100-ден 1000 адамға жаңа мультипликативті эффект деп атырмыз жаңа. Өндірісті лизингтік механизм бар. Мердігерлік әдістер. Аутсорсинг бар. Қан қызылшасы мен тотап қалғандай болмайық. Енді Жетісу облысы негізі әлеуметі жоғары ғой. Мәселен, кезінде біз екіге бөлгенде көбейіп айымдады. Негізгі салық төлеуші аудандар, Іле ауданы болсын, Қарасай ауданы болсын, бұлардың барлығы Алматы облысының төңірегінде қалып қалды. Жетісу енді қалай болады екен? Экономикасы құлдырап кетпей ме деген күдік әлі де бар көпшілікте. Негізі ол күдік басында көпшілікте болды, бірақ та енді бұл Жетісу негізі бұрын Алматы облысымен қосылмай тұрған кезде де дамыған облыстардың біреуі болатын Жетісу облысы. Мен өз басым сол 97 жылы мысалы Талдықорғанға жұмысқа келгеннен бастап білем. Ол кездегі қазіргі сол Талдықорған, қазіргі Талдықорған тағы да салыстыруға болмайды. Иә, әрине өзгерістер өте көп. Бірақ та мысалы мынау негізі қызылшамен шектеліп қалған сияқты. Қызылшамен шектелмей, мысалы Панфилов ауданы, мысалы Жүгері. Ол жерде қазір ана үлкен Жаркенттік крахмал патшаны заводы тұр. Иә, 2000-ға жуық адам жұмыс жасайтын. Бір Жаркенттің өзінде. Қазіргі таңда сол өңірде берге даже Алматы облысының Еңбекшіқазақ қазақ ауданына шейінгі өндіріліп жатқан, өсіріліп жатқан жүгерінің бәрі сол заводтың қабылдап жатқан жайы бар. Иә, ол салада өзінше бір сала. Қызылшадан басқасы. Содан кейін жаңа мен айтып кеттім ғой, тағы да қайталайын. Бұл жерде бізде мына айналымға, мысалы Ақсу ауданында, Сарқанд ауданында, иә, содан кейін Алакөл ауданында, берге Қаратал ауданында мына суармалы жерлердің айналымға енгізу мәселесін, иә, дұрыстап қолға алса, жаңағы шаруаларға сондай жағдай жасап, суды жаңағы қазіргі сөнен кейін екінші мынау қазіргі заманауи технологиямен, заманауи техникамен қол жетімді түрде шаруаларға жаңағы осындай лизингісі бар, басқасы бар, жаңа техникалары болса, әрине жаңа жігіттер айтып отырғандай. Мақсат мырза, сіз өте маңызды сұрақ қозғадыңыз. Мына Талдықорған өңірінде қалып отырған жұртшылық шынымен біз далада қалдық па деп қорқып отыр. Иә? Негізгі бюджетті құрайтын Алматының төңірегінде. Иә, рас. Бірақ біздің республикалық унитарлық мемлекеттің бюджет құралымы ол ерекше. Бізде керісінше орталыққа жиналады қаражат.
Мен мына кишилер маган арастайды. Содан кийин ар бир өңүргө берет. Негизи ондай өңүрлөр бизде донор өңүрлөк. Үчөө ак болгон. Мен ол Атырау, Алматы, Астана бар. Астана, я? Энди биреуи мына Алматы облусу кирет. Бизде баарлык бюджеттин каражаты орталыкка жыйналат да, содан өңүрлөргө барат. Сондуктан да менин талдыкорбандык жерлестерим каттуу айымдамаңыздар. Онун баарлыгы кем калмайды. Мен ошо суроокту мен да акимге койгон эдим. Мен өзүмдү кайын жүрдүм талдыкоргандан кой. Эгер талдыкорган далада калып койгон жок деп. Акимдин сөзүн тыңдайчы. Каратал ауданында Кассиликон дейди, кремний шығаратын өте үлкен экспортқа өнім шығаратын өндіріс орны қосылды. Инвестициялық көлемі 3,5 миллиардтай, ол бірінші кезеңі, бірінші домна пеші ашылғаннан кейін. Екінші домна пеші келесі жылы ашылуы көзделіп отыр. Жақында Текелі қаласындағы электромарганин заводының жаңадан ашылған электромарганин заводы іске қосылды. Ондағы инвестицияның құрамы көлемі 5 миллиард теңгеге жуықтады. Сондықтан алдағы уақытта Мұзбел руднигі бойынша үлкен жоспарымыз бар. Сонымен бірге Санлайт деген мынау хвостохранилище дейді ғой, кезінде алтын, күміс, пайдалы кен орындарын өткізген. Соның қалған қалдықтарын тазалау арқылы, өңдеу арқылы мыс және де басқа қорытпалар шығаратын завод өндіріс орны ашу жоспарымызда тұр. Және бұның сыртында Жетісу облысының негізгі экономикасында алатын негізгі орын ол ауыл шаруашылығы. Бірнеше тауарлы сүт фермалары, ет фермалары, ет сүт өнімдерін өндейтін фермалар, екі жаңадан балық заводын ашу, тағы да басқа жоспарларымыз бар. Бейбіт Исабаев мырза, ренжімесін, тағы біраз жобаларды айттыңыз, ықшамдап қана жаңа үзілісін кесіп алып жатырмыз. Е, былай қарасақ мен ойымды айтайыншы енді, бұл жобалар өз алдына. Жетісуға былай қарасаң ойымды айтайын, негіз жоқ. Бір емес, екі кеденің тұр. Әлемдегі экономикасы екінші орын алатын Қытайың тұр. Миллиардтаған халық. Осы жөнінде дұрыс пайдаланасың, көп пайда табуға болады ғой. Мен бір ауыз айтайыншы, жаңа сіз ана президенттің алты басымды бағыттарын айтып өттіңіз, соның бірінші теңестірілген аймақтық даму деп. Сол міндетті түрде жаңа мына облыс әкімінің айтып атқан осы сұраққа жауап сияқты. Яғни облыстың барлық территориясын дамытуды қолға алып жатыр. Міндетті түрде сол керек, себебі біз мынау алғашқы 30 жылдық егемендік дамуда урбанизация үрдісінен көңіл аударып кеттік. Сөйттік те негізгі мегаполистарды дамыттық та ауыл аймақ қалып кетті. Әсіресе бұл мына Қарақазаққа ауыр тиді. Сондықтан міндетті түрде бүгінгі осы жаңа алты басымдық бағыттың ішінде бірінші орынға қойып отқан мені іштей қуантып жатыр. Жаңа мен осы кездесуге деген сізге айтқан. Достықтың өзі қанша? Сан тоқтату деген. Біз енді 100 мыңға жуық контейнер қабылдаппыз, 9 миллионға жуық жүк. Литий өндірісінің өзіне тұрады, сирек металға жатады. Қосатылы Мақсат Мырза, бұл жерде 12-ге жуық мен білетін, осы алдыңғы әкім, осы кейінгі әкім 12-ге жуық шетел өзіміздің ішкі инвесторлармен үлкен өндіріс орындарын ашуға, жаңа меморандумға Жетісу облысында қол қойылған. Екі ақ бидіміз қапты, мына бір мәселеге де тоқталды ғой. Газ тарту жүйесі. Бұл да өте өзекті ғой. Мен айтып берсем, оны газ тарту мәселесі енді мен өзім шұғылданған мәселе. Негізі газ тарту мәселесі енді өздеріңіз білесіздер. Бүгінгі таңда бұған аса көңіл бөлініп жатыр. Қазіргі таңда жоспарда мынау Жетісу өңірінде Ақсу Сарқанд Алакөлге. Өте маңызды ғой. Маңызды. Ол мәселе Алматы облысында Шелек кеген Нарынқол. Рахмет. Мен тағы бір сұрақ, қысқаша ғана бір ауыз сөзбен жауап берсеңіз, Алмасбек мырза, әділдік туралы көп айтты. Мына жер мәселесі, жайылым жер, қай өңірге барсаң да өзекті. Қаншалықты бір сен қозғалды, мына комиссия құрылып жатыр, әлде олигархтардың қолдары бар. Оның өзіңіз де жүрсіз. Сол әлгі жер. Тағы да әділдік мәселесіне кеп тірелік. Осы жолғы бізде мына жерде тіс қалып отыр, президент сол Алматы облысына барған бетте маған ең басты құндылық әділеттілік деді. Бүгінгі күнде шын айту керек, жаңа Қазақстан екінші республика риторикасы екінші планға, неге? Бірінші планда әділетті Қазақстан болу керек. Егер де әділетті Қазақстан болмаса, ғылым да дамымайды,
Gazda bolmayt, baskada bolmayt, onda bizim elimizin damu tejelip kaladı. Sonduktan da, adilettilik bolu üçün, ol tek kana ortalıktan, na eferden kana bolmau kerek. Adilettiliktin bärlığı ana öngirde, jergilikti dengeyge deyin jetu kerek. Biz bärlığımız sol tarafından jumıstansak. Ütkene, onu aytu bir, al iske asıru, ol mülde baska dünye. Sonduktan da, ortalıktan prezidenttin aytkana, öngirlerge tiyisti dengeyge jetu kerek. Olan da Almasbek Mirza, tek kana bu jerde jana memleket başsının айтқандарын тек қана сөзімізбен ғана қолдамай, әр адам, әр деңгейде осы Қазақстан халқы. Енді осыны бір іспен көрсете алсақ, өз орнында көрсетсек жақсы болар еді. Өйткені ренжімеңіздер, е? Жаңа Қазақстанды біз Астанадан құру әлек болып жатырмыз. Ал өңірлерде әлі ол жеткен жоқ. Рахмет, кешірім сұрайым. Алатаудың етегін ең жайлаған ел еңбекшіл тек қолын ұзартпақ керек. Жетісудағы жұртты жалқау деп кім айталар? Демеп жібермек керек. Аталған аймақтар есі Қазақтың бетке ұстар өлкесі болғандықтан экономикасы тұрақты, шаруашылығы шымыр, халқы бай, қуатты болса дейміз. Жалпы бүкіл қазаққа тілеріміз де осы. Десек те Жетісу жер жаннаты, Алматы абыройымыз деген теңеуге лайық болсын деген бір тілекпен аяқтағым келеді. Біздің мақсат осы.